Тікелей эфирде информбюро. Коронавирус ел экономикасының жүрегі мұнайшылардың қалтасына қатты тиіп жатыр. Теңіз кенішіндегі компаниялардан қысқартылған атыраулықтар жұмыссыз қалуда. Жалпы кен орнында 50 мыңнан астам адам еңбек ететін болса, оның 32 мыңға жуығы Атырау облысының тұрғындары екен. Қазір аймақта 10 мыңға жуық адам жұмыссыз жүр. Жұмыссыз қалғандардың бірі Атырау облысы Махамбет ауданының тұрғыны Талғат Хубайдулин. Ол АПЕ компаниясында өткен жылдың қазан айынан бері жүк көлігін жүргізіпті. Талғат наурыздың соңында демалысқа кеткен. Ал 15 күннен кейін теңіздегі қызметіне қайта бармақ болғанда компания келісім шарт мерзім аяқталды деп жұмыстан шығарып тастапты. Типи компаниясының подрядчик АПС біздерді жұмыстан өз еркімсіз жұмыстан шығарып тастады. Енді осындай төтенше жағдай кезде ТШО компаниясы айтылған ешкім қысқартылмайды. Ақшасы өтеме ақысы төленеді деп. Ал осылардың несі қайда екен? Біздер осы былайыран кредитіміз бар. Ешқандай өтеме ақыда ештемеде алған жоқпыз. Бес баланың әкесі Талғат Хубайдулин дәл қиын қыстау кезеңде табыссыз қалдырған компанияның бұл әрекетін әділетсіз деп ашынады. Баспанасында жалғалған азамат күн көру қиындап барады дейді. Ал мемлекеттік еңбек инспекциясындағылар төтенше жағдай кезінде теңіз кенішіндегі жұмысшылардан шағымның көп болғанын айтады. Көптеген компаниялар жалақылар мен өтемақыларын уақытылы бермеген. Карантин біткен соң осы мәселелер бойынша тексеру жүретіндігін, Талғат Хубайдулиннің де шағымы аяқсыз қалмайтындығын айтып сендірді инспекция. Шағымдандырғандар өте көп болды, бірақ енді төтенше жағдай болғаннан кейін біз тексеріске шыға алмадық. Оған қарамастан арыздарды онлайн қабылдадық, тиісті мекемелерге хаттарды жібердік. Қайттан келіп түскен ақпарат бойынша 2,5 миллион теңге өндірілді жалақылары басқа арыз бойынша, бірақ біз тексеріс аша алмадық. Бас еңбек инспекторының айтуынша, еңбек кодексіндағы соңғы өзгерістер бойынша жұмыс беруші енді жұмысшымен еңбек шартын кез келген уақытта бұза алмайды. Осыған орай карантин біткен соң тексеру жұмыстарын бастаймыз дейді. Жанат Молдашева, Фархат Тажбаев, информбюро, Атырау облысы.